Петропавлда скутер мінген қарақшылар ұсталды. Олар түнде көшеде кетіп бара жатқан тұрғынның ұялы телефонын тартып әкеткен. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметі әзірлеген сюжетке назар аударайық. Повторяю, около 5 минут назад по адресу Батырбаяна 64 двое молодых людей открыто завладели сотовым телефоном, скрылись на скутере по улице Батырбаяна в сторону бензостроя. 42-тің 8-ине қараған түні Петропавлдағы Батырбаян көшесінде белгісіз біреулер қала тұрғынын тонап кеткен. Сағат 11:30 шамасында ол қонақтан келе жатып, жолда ұялы телефонмен жақынына қоңырау шалмақшы болады. Осы кезде белгісіз қылмыскер оның телефонын қолынан жұлып алып, келе жатқан скутерге лезде мініп кеткен. Жәбірленуші олардың жүздерін көріп үлгермейді, бірақ қылмыс бейнебақылау камераларына түсіп қалған. Екінші полиция бөлімінің жедел уәкілдері ұрылардың жүрген жолын тексерді. Нәтижесінде күдіктілер тез арада анықталды. Олар 18 және 15 жастағы екі қала тұрғыны болып шықты. Ұрланған зат тәркіленіп, есіне табысталды. Жедел іздестіру шаралары бойынша жүргізу барысында Петропавл қаласының екі тұрғыны анықталып ұсталынды. Оның біреуі кәмелет жасқа толмаған. Олардың айту бойынша, олар Батырбаяна көшесі бойынша скутермен келе жатып, арызданушыны жолда кездестірген және оны соққыға жығып, ұялы телефонын алып кеткен және оқиға орнынан кетіп қалған. Мопедтің иесі кәмелетке толмаған күдікті бұрын қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Қазір қалалық полиция басқармасының ювеналды полицейлері оны арнайы білім беру мекемесіне жіберу мәселесін шешіп жатыр. Полиция бейнебақылау камералары жедел уәкілдердің учаскелік және патрульдердің сенімді құрал екенін атап өтті. Жыл басынан бері Петропавлда камералардың көмегімен 12 мыңнан астам әкімшілік құқық бұзушылық, оның ішінде 10 мыңға жуық жол қозғалыс ережелерін бұзу, сондай-ақ қылмыстарды ашуға ықпал ететін 128 факт анықталды. Әмре Ақбатай, облыстық полиция баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.